саламатсыздар ма құрметті көрермендер, бірінші жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз, иә лайк басыңыздар, мен қатты қуанамын. Калифорния штатында Лос-Анджелес деген қала бар, ол үлкен агломерация, иә қаланың өзі қалаға бөлінеді, даунтаун деп, Беверли Хиллз, тағы да басқа қалалар сияқты бөлінеді. Клейндейл деген қала, мысалы көбі армяндардың қаласы, былай айтқанда армяндар басқарады, былай айтқанда мысалы Қазақстан бойынша жалпы Алматы вообще маршрут дейтін рахат қой, өзің машинаң болғанша автобуста отырған жақсы. Ал Лос-Анджелесте керісінше общественный автобус үлкен проблема. Сосын Америка Құрама Штаттарының маған ұнайтыны өз елдеріне осындай флаг іліп қояды, давайте бізде де сөйтіп Америкадан бір күшті бір урок алайық, флаг сатып аламыз, осындай жалау, сосын бізде іліп қояйық. Бұл деген не деген мағына? Мен өз отанымды сүйемін, өз отанымды жақсы көремін деген сөз. Мынау спальный район, қараңыздар, мынау еще білесіздер ма? Қыс Лос-Анджелесте үй деген Қазақстанның теңгесі бойынша айына 500 мыңнан кете береді ғой, енді минимум 500 мың теңге шығаруға дайын болдыңыз, егер сіздер мында тұрамын десеңіздер, аренда айтам. Келесі қала ол Лагуна Бич деп аталады. Лагуна Бич кейде болғым келіп кетеді осындай Америкада. Жалпы біздің қазақтар жақсы көреді Америка. Сіздер комментарий жазып кетіңіздер, Лос-Анджелесте болғыларыңыз келе ма, тұрғыларыңыз келе ма, неше айға келгіңіз келеді? Бірақ сразу айтайын, біздің Алматыға, Қазақстанға жетпейді. Мен өте қатты патриотмын, сіз де патриот болуға тырысыңыз. Қанша жерден Америка мықты болғанымен біздің Қазақстан одан да жақсы. Лагуна Бичте 23 мың адам тұрады. Жалпы Америка штатқа бөлінеді, штат округке бөлінеді, округ қалаға бөлінеді. Көрдіңіздер ме, қызық? Яғни Лос-Анджелес округ, оның өзі қала-қаламен бөлінеді. Түсінесіз бе? Бізде облыс, облыстан қала, қаладан уже ауыл сөйтіп кете береді ғой. Мынау енді отель деп ойлайтын шығарсыздар. Мынау деген адамдар отель емес, бұл кәдімгі үй, адамдар тұратын. Лос-Анджелесте да Оранж Каунти деген қала бар. Кешіріңіздер, 23 мың халық Оранж Каунтиде, ақш бойынша ең қауіпсіз қала. Келесі Лонг Бич деген қала бар. Қала өте заманауи, таза. Лос-Анджелесте қыдыратын жерлер өте көп. Былай айтқанда Көкшетауда болдыңыздар ма? Сол Көкшетаудың бір елуі, былай айтқанда өте әдемі. Лос-Анджелес былай айтқанда шағын Гетавай Сити ғой. Гетавай Сити болса, там қаланың сыртына осындай шығып кетсеңіз, Гетада сияқты жүрген сияқтысыздар. Мен сіздерге айттым ғой, Майами вообще Гетаның өзі тұрған. Лос-Анджелесте осындай Тесла атақты машина білесіздер, сол өте көп, және зарядтайтындары көп оның. $20 ма, $25, енді өзіңіз теңгеге айналдыра беріңіздер. 2023 жылы апрель айында түсіріп отырмын осы видеоны. Мен мына Лос-Анджелестемін деп ойлап қалмаңыздар, жалпы арман ғой бұл. Енді мынау деген енді үйдің айдаланың ортасындағы бір шағын бір ауылдан өтіп кетесіздер ғой, бұл сондай бір ауыл Лос-Анджелестегі. Шок болып отырсыздар ма? Енді біздің Қазақстанда шағын үйлерді бүйтіп өтіп кетсеңіздер не болады екен? Лос-Анджелестің тауына шықсаңыз, сіздің құлағыңыз қатты бітеліп қалады. Әдемі, күшті екен, санандырыс қой тұрған. Майами Бич егер Вай Сити болса, Лос-Анджелес GTA San Andreas қой. Лос-Анджелесте жеке машина сатып алған дұрыс, айттым общественный деген вообще бұл жақта жоқ. Бар енді, былай жоқ десек болады енді. Достар, біліп жүрегімізге жазылып, осы видеоға лайк басасыздар ма, өтініш. Подписаться деген бар, видеоның астына соны басып қойсаңыздар жақсы болады маған. Негізінде маған ақша бермейді, ол үшін просто поддержка ғой. Мынау даунтаун деген қала, мен что-то естідім, бір GTA ма, Вай Сити ма, бір жерден. Сіздер естідіңіздер ма даунтаун дегенде? Лос-Анджелесте бомждар өте көп, бірақ бомждар жоқ қалаларда бар. Бір жақсы бір криминал бірден болады ма, осы уведомление келеді екен, бізге де сондай керек негізінде. Бір ДТП реально керек, шын айтам. Бір ДТП болып, адам қайтыс болып, мына жерде бірден болса, соның бәрі керек.
бізге тек қана не келеді ғой, бағанағыдай ертең бағанағыдай бір қар қатты боран болады, бірдеңе болады, а мына жерде уведомление болып келсе біздің приложение үкіметтің өзі создать етсе күшті вообще, қалай білесіздер. Беверли Хиллз ол байлардың қаласы, оны кәдімгі жақсы көріп қаласың, реально барсаң көрсең. Осындай мудрый деген, мудрыйдың қазақша солай, осындай мудрый дерево ағаш бар. Беверли Хиллзта бомждар жоқ. Бірақ маған бәрібір бомждар көп болсын, аз болсын, мен нейтрально қараймын, мен андай фу дейтін ондай адам емеспін. Мен оларды өзім сияқты адам құрлы көремін, мен никогда ондай, мен наоборот соған жақсы көремін. Мен бомждар көп болып нетеді, осындай үкімет ондай жерді қумайды ондайды. Иә, Лос-Анджелесте Голливуд бар, иә, бүкіл әлемде күшті күшті кинолар, HBO, Netflix және Universal Pictures бәрі осы жақта өндіріледі. Киноның барлығы Аватар, анау мынау қыртышырт. Е-мое, ақшам болса мен барып келеді иншалла. Тілек қойыңыздаршы, мен осындай қалаға барып влог түсіргім келеді. Мен сөйтіп бір бөлек видео түсіргемін, Америкаға барып влог түсіргім келеді деп. Бомж, осындай қалай қарайсыздар? Лос-Анджелесте осындай тегін кітап бар, алып кетсеңіз болады, бірақ қараңыздаршы, ешкім алмайды соған қараңыз. Е-мое, бізде енді бізде дейтін шу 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 бір шу болады ғой, әйтеуір біреулер біреуі вообще басқа нәрсе үшін алады, түсіндіңіздер. Лос-Анджелесте кез келген атақты адамды спокойно кездестіре аласың, Сильвестр Сталлоне, Уилл Смит, кім тағы, Уэнсдей дағы актриса, мен Ченнинг Татумды кездестіргім келеді, Леонардо Ди Каприо дейсің. Видеоға лайк басамыз, өтініш. Мен сіздерге Лос-Анджелестің тек қана 100%-тың бірде бір 4-5%-ын айтқан сияқты, мен 95% әлі дұрыс мәлімет берген жоқтың, сондықтан барынша осығанда риза болыңыз демеймін. Үшін білетінім осы, әрине өзім алда уақытта барсам күштетіп шығарар едім интернеттен осы білгенім.